Әйел болғын, еңбек еткен талмайтыным, ғұмырын тек хақ жолына арнайтұғын. 18 мың қаламды тербетілген бір нәзік үнімен баурайтұғын. Әйел болғын, тектілікпен тік тұратын, нәзіктікпен жауһарлығын жүк қылатын, бекзаттықтың белбеуін буынып ап, биіктігін бұрымымен ықтыратын. Әйел болғын, сезіммен сөгілмейтін, керегесін көктегі көгімдейтін, шаңырағын тәңір берген төрімдейтін, азаматын ертеңім ерімдейтін. Нәпсісімен несібесі төгілмейтін, бисмилласыз өрнек өрілмейтін. Әйел болғын, ұқсап мамығай құсына, бөбегін бөле білген жайлысына, ақ білегін мойнына ораған ба, қыранның қорған болған қайғысына. Әйел болғын, ар ожданын аймалаған, құттарған қасиетін қайрамаған, тазалықтың талғамын таудан теп, дұғасыз қазаны да қайнамаған. Әйел болғын, асылдан шіркін арман, жігіттерге тудырған шыр тұмардан. Әйел болғын, берекенің бастауындай, әйел болғын, жұмақтың кілтін алған.